Бұл бейне жазбаны шұғыл шақырылым бағдарламасының редакциясына куәгерлер жіберген кадрлар бейне тіркегіш камерасына түсірілген. Жолаушылар автобусы Байтұрсынов көшесімен келе жатқан. Бір кезде жүргізуші кептілісте тұрудан шаршады ма, төтенше жағдай туғызып қарсы жолаққа шыққан. Көлік жүргізушілері жол ережесін бұзушының жауапкершілікке тартылуын сұрайды. Көбісі мұндай жүргізушілерді жол қозғалыс ережесін өрескел бұзған үшін куәлігінен айыру керек деп санайды. Полицейлер автобустарда қалта ұрыларының жүріп жатқанын ескертіп, мүліктерді жоғалтпау жөнінде кеңес беруде. Қоғамдық көлікте жолаушылар өз заттарын қадағалап, қозғалмас бұрын телефондар мен бағалы заттарды сөмкелердің, киімдердің, ішкі немесе шалбардың алдыңғы қалталарына салу керек. Сөмкелерді жауып, иығыңызда емес, алдыңызда ұстау керек. Ал рюкзактарды қолыңызда ұстау қажет. Адам толған автобусқа тек қажет кезде ғана міну, түсіру кезінде ерекше қырағы болу, телефондар мен құнды заттарды шығармау, ақша санамау, ірі көлемдегі ақшаны да алмау қажет. Егер ұрлыққа тап болсаңыз, күдіктіні байқап оның сипаттамаларын, бойы, дене бітімін шамамен есте сақтаңыз, кейін ол туралы дереу полицияға хабарлаңыз. Қазақстандықтарға WhatsApp мессенджер арқылы өзін полиция қызметкері ретінде таныстыратын алаяқтардан бейне қоңыраулар түсе бастады. Алаяқтардың сенгіш азаматтардың ақшасын жымқыру әрекеті күннен күнге күрделене түсуде. Соңғы бірнеше күнде республика бойынша мессенджерлер арқылы бейне қоңыраулар тіркеліп, олар өздерін тәртіп сақшысы ретінде көрсеткен. Нейрожелі мүмкіндіктерін пайдалана отырып, алаяқтар полиция қызметкерінің формасын оңай киіп көру мүмкіндігіне ие. Кез келген алаяқтың бастапқы мақсаты әңгімелеушіні ашуландырып, оны дүрбелеңге салу. Құрметті азаматтар, барлық таныстарыңыз бен жақындарыңызды ескертіп, алаяқтардан сақ болыңыз. Сіздің қаражатыңыздың қауіпсіздігі, сіздің сақтығыңыз бен қырағыңызға байланысты екенін ұмытпаңыз. Алаяқтар ашық көздерден алынған нақты қызметкерлердің жалған құжаттары мен ішкі телефон нөмірлерін, аты жөндерін, деректері мен фотосуреттерін бере алады. Алаяқтар кейде банктің күдікті қызметкерлерін ұстау үшін арнайы операциялар жүргізуге көмек сұрайды. Бірақ түпкі нәтиже бірдей, олар сізден несие алуды сұрайды, содан кейін ақшаны өз шотына аудартады. Бұл күдікті банк қызметкерлерінің әрекетін қадағалау үшін қажет екенін айтады. Алаяқтар нақты нұсқаулар береді. Құрметті азаматтар, егер сіз осындай жағдайға тап болсаңыз, ешқандай шоттарға ақша аудармаңыз. Сонымен қатар, немесе жоқ деген сөздерді айтпаңыз, өйткені бұл сөздер кейінгі уақытта биометрика үшін қолданыла алады. Ешқандай деректерді жария етпеңіз, және телефонмен сөйлесуді дереу аяқтаңыз. Тәртіп сақшылары, егер нақты полиция қызметкерлері қызығушылық танытса, ресми шақыру қағазын жіберетін немесе куәлік беру үшін жақын жердегі полиция бөлімшесіне шақыратынын еске салады. Арыс аудандық полициясына 74 және 63 жастағы жергілікті тұрғындар жүгінген. Егде жасқа келген оларда жеке куәлік болмаған. Ауданның екі тұрғыны да кеңесті үлгідегі төлқұжатпен жүріп, мал шаруашылығымен айналысып, Қазақстан Республикасы азаматының жеке басын куәландыратын құжатты алуды ойламаған. Арызды қабылдаған тәртіп сақшылары дереу ауыл тұрғындарының құжаттарын рәсімдеп, оларға дайын жеке куәліктерін тапсырды. Жергілікті тұрғындар полицияға көрсеткен көмек үшін алғыстарын білдірді.